Бәріне сәлем. Желіде президент Тоқаевтың қалаларды цифрландыруда Қытайдың тәжірибесіне сүйену керек деген сөздерін талқылап жатыр. Енді көбі Марғұлан Сейсенбай сияқты халық билік пен полицияға сенбейді. Сол себепті көшелерді цифрландыру қоғам игілігі үшін емес, билік пен жемқорлардың бас пайдасы үшін жасалады деп отыр. Ол кісі, егер Қазақстан адам құқықтары сақталатын, ал полиция халықтың қауіпсіздігі үшін қызмет ететін демократиялық ел болса, цифрландыруға қарсы болмас едім деп қосып қойыпты. Міне Қанат Бұхарбаев та Қытайдың цифрландыру жүйесінен бүкіл әлем елдері бас тартып жатыр ғой. Егер халқымыздың жеке мәліметтері мен ұлттық қауіпсіздігімізді ойласақ, онда біз де бас тартуымыз керек деп айтыпты. Бірақ Мұхтар Тайжанға ұқсап, қаланы цифрландыру көшелердегі қылмысты азайтып, полиция қызметкерлерінің жемқорлығына тосқауыл болатын прогрессив қадам деп Тоқаевтың ұсынысын қолдап отырғандар да болды. Тайжан мырза еліміздегі барлық қала мен аудан орталығына, тіпті ауылдарға да видео бақылау жүйесін орнату керек деген екен. Сонымен бүгінгі менде осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына кіріп, лайк басып, пікір жазып тұрғын кетпеңіздер. Келесі кездескенше.